Баршаңызға қайырлы кеш. Бүгінгі стористі бар ғой, ешқандай фальшсіз, ешқандай розовый очкисіз сіздерге көрсеткім келіп тұр. Маған күшті деп ойлайтын адамдар. Мен де тура сіздер сияқты адаммын. Тура сіздер сияқты жандарыңыз бар, жүректеріңіз бар. Мен тұрмысқа ажырасам деп шыққан жоқпын. Ешқандай қыз өйтіп шықпайды. Бірақ ажырасқаннан кейін де меня преследуют. Сен ажырасқан қатынсың. Сол, конечно, мені вечно миымда ойлап жүремін. Үйімдегі тоже қайғы жағдай. Одан кейінгі мысалы мен жұмыс істемесем, мен если қайғырып 40 күн жата берсем, кім кредиттарды төлейді, кім қырқын жасайды, кім хотя бы бір жағынан менің отбасыма болса. Просто білем, маған айтады, блогерсің ғой, халықтың алдында жүрсің деп. Бірақ сөздері сүйектен өтеді ғой негізінде. Лучше побейте меня бар ғой, чем сөзбен жегенше. Вы не представляете такую потерю. Мысалы, апам менің екінші мамам болып өсірді. Вы думаете, мне не сложно? Я хожу, улыбаюсь просто так. Күнде кешке келіп жылай бір тірі адам тіршілік болады, Аружан, тұрып, вставай, выходи, сторис. Адамдарға сенің жылауың қызық емес, работа не стоит на месте. Сіздерге ішімдегін айтқым келген сол, потому что я устала от таких комментариев, честно. Бір забивать етем, бір удалить етем, жарайды қойшы деп, бірақ адамдар барған сайын андай жестоки болып андай неше түрлі нәрселер жазады, и мен соны өзім іштей жеймін да. И соны айтайын дедім, инстаграмдағы блогерлар не всегда показывают, когда им хорошо. Они даже иногда притворяются, что им хорошо, чтобы нас было интересно смотреть. Потому что жылап, қайғырып жүрген адамға кім қарайды? Барлығы дегенді көргісі келеді, барлығы шоу көргісі келеді. Но никто не видит суть. Баршаңызға қайырлы кеш. Бүгінгі стористі бар ғой, ешқандай фальшсіз, ешқандай розовый очкисіз сіздерге көрсеткім келіп тұр. Маған күшті деп ойлайтын адамдар. Мен де тура сіздер сияқты адаммын. Тура сіздер сияқты жандарыңыз бар, жүректеріңіз бар. Мен тұрмысқа ажырасам деп шыққан жоқпын. Ешқандай қыз өйтіп шықпайды. Бірақ ажырасқаннан кейін де меня преследуют. Сен ажырасқан қатынсың. Сол, конечно, мені вечно миымда ойлап жүремін. Үйімдегі тоже қайғы жағдай. Одан кейінгі мысалы мен жұмыс істемесем, мен если қайғырып 40 күн жата берсем, кім кредиттарды төлейді, кім қырқын жасайды, кім хотя бы бір жағынан менің отбасыма болса. Просто білем, маған айтады, блогерсің ғой, халықтың алдында жүрсің деп. Бірақ сөздері сүйектен өтеді ғой негізінде. Лучше побейте меня бар ғой, чем сөзбен жегенше. Вы не представляете такую потерю. Мысалы, апам менің екінші мамам болып өсірді. Вы думаете, мне не сложно? Я хожу, улыбаюсь просто так. Күнде кешке келіп жылай бір тірі адам тіршілік болады, Аружан, тұрып, вставай, выходи, сторис. Адамдарға сенің жылауың қызық емес, работа не стоит на месте. Сіздерге ішімдегін айтқым келген сол, потому что я устала от таких комментариев, честно. Бір забивать етем, бір удалить етем, жарайды қойшы деп, бірақ адамдар барған сайын андай жестоки болып андай неше түрлі нәрселер жазады, и мен соны өзім іштей жеймін да. И соны айтайын дедім, инстаграмдағы блогерлар не всегда показывают, когда им хорошо. Они даже иногда притворяются, что им хорошо, чтобы нас было интересно смотреть. Потому что жылап, қайғырып жүрген адамға кім қарайды? Барлығы дегенді көргісі келеді, барлығы шоу көргісі келеді. Но никто не видит суть.